Батыс Қазақстан облысында киікті заңсыз аулайтындар саны азаймай тұр. Қызыл кітапқа енген жануарды ел үкіметі қорғауға алғанмен, бұл браконьерлерді қорқыта алмай отыр. Соңғы 2 жылда киікті заңсыз аулағаны үшін 42 адам жауапқа тартылып, істі болған. Бір өкініштісі, сол істі болып киікті заңсыз атып жүргендер қатарында сала мамандарының өздері де бар болып шыққан. Олар киікті қорғаудың орнына браконьерлермен ауыз жаласып, бар схеманы өздері сызып берген. Олардың басшысы Садык болған, ал Садык болса сол уақытта Охотзоопром өңірлік филиалының қызметкері бол, және өзінің қызметтік жағдайын пайдалана отырып, топтың мүшелеріне жайылған киіктің қай жерде екенін, және де Орал қаласынан баратын инспекторлардың тексеретін маршруттарын айтып, жаңағы топтың барлығын ұйымдастырып, қылмыс жасап отырған. Бүгінде браконьерлерден 18 техника тәркіленіпті. Мемлекетке келтірілген шығынды есептеп қойған киікті рұқсатсыз аулау қылмысқа жатады. Қазақстанда киікті тек ғылыми мақсатта ғана ұстауға рұқсат етілген. 16 факті бойынша жануар дүниесін заңсыз атып алу болды. 27-сі дереваттар бойынша. Соң жаңағы Бауыржан Закиұлы айтып кеткендей, ол кісі 2017-2018 жылға айтқан болса, мен 2018-де мәлімет беріп кетейін, сол 43 факті бойынша 24 қылмыстық іс сотқа беріліп, сол 36 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Қазір сала мамандары мектептер мен жоғары оқу орындарын аралап, қызыл кітапқа енген жануарды қорғау мәселесіне қатысты дәріс оқып, заңсыз киік ауладан сақтандыру мақсатында насихат айтып жүр. Жанат Көшкінбай, Манарбек Көшалиев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы.